Сәлем достар, сіздермен бірге мен Жасұлан Кз. Бүгін біз достар, бүгін біз мынандай мод жазуды көрсететін боламыз. Карта деген модты. Карта деген мод достар. Соны ұсынғым келіп отыр. Міне мынау дәл осы. Осындай программа. Осыны жүктегенде достар керемет. Міне, не жазып қойған. Үйдің соғуда да қажеті жоқ достар бұны. Тез қоя салыңыздар, қоя салыңыздар. Так, скачать етіп жатыр. Достар, скачать етіп болғаннан кейін видеоны бастайтын боламыз сол кезде. Жақсы. Сол кезде видеоны бастайтын болғам. Ал достар, мінекей менің ойыным міне, менің бағана жазғаным скачать етіліп болды. Открыть етеміз. Өте қарапайым. Мына жерде кез келген ойындағы үйді, кез келген нәрсе үйді ала саласыздар. Мен болсам бұл жерден қарапайым бір кішкентай үй ала салайын. Мынаны алсаң көп этажды, бірақ кішкентай. Развисайтыны басып, қалаған өздеріңіз ойнаған картаға қоясыздар. Мен мынаған қоямын. И потом кіреміз. Кірген кезде дәл осылай тұрады. Міне осылай, осылай сіздің ойнаған картаңызда осылай тұрады. Соның картада осылай үйді қоясыздар. Кез келген жерге. Мен осы жерге қойдым. Енді баса саламыз. Құс белгіні достар. Қазір реклама болып кетті. Резюмеңіздер. Қазір открыть Майнкрафтты мен баспаймын. Қазір мен уақыт болмай тұр достар. Майнкрафтқа кіресіздер, дәл сол картаңызға кіресіз, дәл тұрады достар. Жақсы достар, сіздермен болған мен Жасұлан Кз. Қоса болыңыздар, арнаға лайк басамыз достар. Кеттік. Ендеше видеоны аяқтаймыз.